Қазақстанның сұртқы қарызы бір жыл ішінде 2,5 миллиард долларға қысқарып, 164 миллион 200 миллион доллар болды. 164 миллиард миллион доллар болды. Бұл туралы ЛС Ақпараттыға агенттігі қабырлап отыр. Сайт дерегінше, өткен жылдың бірінші шілдесіндегі жағдай бойынша, қарыздың жалпы сомасы 166 миллиард 700 миллион доллар болған. Есептік езенде кәсібей, ғылыми және техникалық секторлардағы борыш 20,7%-ға азайып, 11 миллиард 300 миллион болып отыр. Сонда яқы көлік және қоймалау секторында да қарыз көлемі 31 бүтін онан 4 пайызға азайған сөйтіп 5 миллиард 200 миллион долларды құраған. Бірақ қарыз және сақтандыру қызметіндегі қарыз мөлшері 46 пайызға артыпты. Қазір бұл сектордағы берешек 14 миллиард доллар. Құрылы саласында қарыз 28 бүтін 8 пайызға өсіп 4 миллиард 600 миллионға жеткен. Ал ең көп берешек бұрынғысынша таукен қазу өнеркәсібіне тесілі. 32 миллиард 500 миллион доллар. Айта кетек, Қазақстанның сұртқы қарызы әсіресе Нидерланд еліне көп. 41 миллиард 400 миллион доллар. Екінші орында Ресей 18 миллиард 300 миллион ақыш долларына жетіп отыр. Бір жыл ішіндегі өсім 88 бүтін 16 пайыз. Келесі орында Олы Британия. Борыш көлемі 16 миллиард 900 миллион доллар.